Қазақстанда енді медбикелерден науқастарды қабылдап диагноз қояды дейтін ақпарат тарады. Естіген шығарсыздар. Осы жаңалық шыққаннан бері қоғамның пікірі екіге айырылды. Бірі қабылдауға үлігетін болдық деп қуанып жатыр, енді бірі ауруымды дөп басып айтып бере алама деп күмәнданып отырғандар жетерлік. Денсаулық сақтау министрлігі мұндай шешім шығарар кезде неге сүйенді? Ақпарат тарататын кезде әлде қателіктер кетті ме? Қоғам неге түсінбей жатыр? Бүгін осыны талқылаймыз. Ассалаумағалейкум. Иә, қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі тақырыпты кімге қараламыз деп алып отырмыз. Иә, бүгінгі күні енді бас ауырмағаны Құдаймен сіз жоқ дейді. Өзекті тақырып, сұрақтарыңыз бар болса, төменде нөмірлер көрсетілген. Ал енді мен студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Ортамызда медицина ғылымдарының докторы, профессор, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Жақсылық Ақмырзаұлы Досқалиев мырза. Қош келдіңіз аға. Сондай-ақ Астана медициналық университетінің мергерлер ісі кафедрасы меңгерушісінің міндетін атқарушы Бақытжан Құттыбаева. Және Қайырбеков атындағы ұлттық ғылыми денсаулық сақтауды дамыту орталығы клиникалық хаттамаларды мониторингтау секторының меңгерушісі Жанар Ботағарина. Сондай-ақ денсаулық сақтау министрлігі республикалық медициналық санитариялық алғашқы көмек орталығының аға мейірбекісі Қанағат Ирсаева ханым. Уақыт тауып келгендеріңізге рахмет. Енді тақырыпты бірден бастап, қоғамға бірден түсіндіруді бастамасақ, қазір күннен күнге қазір әлеуметтік желіде басқа жерде тарап жатыр. Жұрттың да алғашқы наразылығын біз естіп көріп отырмыз. Жақсылық Ақмырзаұлы, дұрыс түсіндіру болмады ма, дұрыс тәпсірлеу болмады ма? Жұрт айтады, онсыз да кейбір дәрігерлер диагноз қоюдан қателесіп жатыр, ойбай мейірбекенің алдына барған кезде қайтеміз деп. Жоқ әлде бұл ақпарат дұрыс жетпей жатыр ма? Біріншіден бұны, біріншіден сізге рахмет. Осыны көпшіліктің алдына шығып талқылап жатқанымызға. Бұны дұрыс түсіну керек. Бұл неден пайда болды деген сауал. Өздеріңіз білесіз, енді қазіргі таңда біздің врачтарға жүк өте көп. Соның ішінде қағаз жазуы бар, жаңағы бүкіл информацияны енді мынау электронный правительство дейді ғой, соған кіргізу деген сияқты, соған дәрігердің көп уақыты кетеді. Осыған орай оған көмекші керек болды. Осыған байланысты министрлік осындай жаңалық қабылдады деп айтуға болады. Медбикелер, олар дәрігердің көмекшісі. Мына алғашқы адам келгенде оны қарсы алып, мысалы терапевтке баратын болса, оның қан қысымын өлшейді. Кардиологқа баратын болса, оның электрокардиограммасын жаңағы дайындайды. Егер де басқа дәрігерлерге баратын болса, соның алдын ала керек ақпараттың бәрін жинап, содан кейін осы ақпараттың бәрі дәрігерге барады, дәрігер қарайды да көп уақытын жаңағы жоғалтпай сол аурумен айналысады, керекті диагнозын қояды, содан кейін жаңағы медбикелер керекті жаңа рецептісі бар ма, басқа жолдамалары бар ма, соны ғана жасайды. Жалпы олар отырып жаңағы ауруларды қабылдағандағы жаңағы жұмысы осы, көмекші. Яғни дәрігердің алдына бармастан бұрын жасалатын процедураларға көмектесіп отыр ғой. Соның барлығын жасалынады. Мінекей бұл, мен тағы да айта кетейін, дәрігерге қойылып отырған жүкті азайтады. Осыған орай мен ойлаймын, министрлік дұрыс шешім қабылдады. Өйткені жаңағы шираттың да саны азаяды. Өзіңіз түсініңіз, мысалы дәрігерге келгенде сізді медбике қарсы алып, жаңағы кабинетін алып барып, керек нәрселердің бәрін шешіп-шешіп беріп, содан кейін дәрігеріңізге барыңыз деген. Ол тәсіл, мен ойлаймын, ол өте дұрыс қабылдаған тәсіл деп. Ортамызда міне Жанар ханым тұр ғой, енді сізді министрлік үкілеп қосты осы топқа. Жанар ханым айтып беретін болады, не айтса да деп. Енді тағы бір көкейінде, енді мына жақта медбикелер айтып жатыр. Ойбай ау, негізгі жұмыстың дені онсыз да біздің мойнымызда, енді мына шаруаны біздің мойнымызға артып қоя ма, жоқ әлде қалай деп алаңдап отыр. Осы алаңдаған көңілді қалай басасыздар? Ең алдымен айтайын дегенім, медбикелер бұлар негізгі ең бірінші байланыс адамы болып саналады науқасқа.
біздің науқастар емханаға келіп жүгінет. Алғашқы медико-санитарлық көмектің тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін медбикелердің жұмысы жаңартылды. Ол әшейін ғана келген жоқ. 2018 жылдан бастап, 2018 жылы бүкіл әлемдік банк шеңберінде бұл жоба ретінде, пилоттық жоба ретінде кеңейтілген тәжірибелік медбикелер пилоттық жобасы өткізілді. Яғни содан бері осы біздің қазіргі медициналық жоғарғы білім вуздары, колледждер осыны бірте-бірте келіп, дайындалып келді. Яғни бұл жаңағы Жақсылық ағайдың сөзіне қосыламын. Яғни біздің медбикелер бұрынғыдан да алдында барлық құжаттарды толтырып келетін. Бірақ та олар ешқашан ауру тарихы, я болмаса амбулаториялық тарихына жазбайтын. Оларға оған ешқандай рұқсат етілмейтін. Олар тек қана дене қызуын, я артериалды қан қысымын өлшейді, сомен тоқталады. Ал ақпараттық жүйеге енгіздіру деген шектеу қойылатын. Қазіргі таңда осы кеңейтілген тәжірибелік медбике бұлар қазіргі ақпараттық жүйеге барлығын енгіздіреді. Сонымен қатар өздерінің мейірбикелік диагнозын қояды. Одан бөлек мейірбикелік араласу, яғни сестринское вмешательство. Мейірбикелік диагноз деген жерін тағы бір анықтаңызшы, ертең тағы да кетеді ақпарат. Медбикелер диагноз қоятын болды ма деп. Қазіргі таңда, яғни мына 2018 жылдан бастап жүргізіліп келе жатыр деді. Қарапайым тілмен айтайықшы, ел түсінетіндей. Ең алдымен бұл мейірбикенің өзі екіге бөлінеді. Бұлар қолданбалы және академиялық бакалавриат дәрежесі бар мейірбикелер өздерінің жаңағы мейірбикелік диагнозын қояды. Мейірбикелік жаңа қан қысымы көтерілген, я болмаса жаңағы ауырсыну бар деген оның арнайы халықаралық бейімделген классификатор бар. Соған байланысты олар мысалы егер ол кісінің қан қысымы жоғары болса, өзі соған байланысты не жасайды? Соның барлығы ретімен алгоритм ретінде жазылған. Оған ең алдымен ол жаңағы кеңейтілген тәжірибесі бар медбике оқылған. Ол бірінші. Екіншіден біздің кеңейтілген тәжірибесі бар медбикелер диагнозды қойғаннан кейін, оған арнайы жаңа мейірбикелік араласу жасағаннан кейін, ол науқасқа бөлек жаңа рецептура бойынша барлық жаңағы тегін дәрі дәрмектің рецептісін жазып береді. Қазіргі жағдайда ол рецептіні тек қана дәрігер бере алады. Ал сол үшін көбінесе біздің науқастар мен дәрігерді күтіп отыр, маған деген рецепт керек еді, маған анықтамаға жетеді деген сияқты көп сауалнамалар қояды. Оның қазір барлығын рұқсат беріп отыр. Енді біздің мейірбикелер өздерінің ЭЦП логин бойынша еңбекке жарамсыздық парағын жаба алады, анықтамаларды бере алады, барлық жүргізген өзінің іс-шарасын ақпараттық жүйеге салып дәрігерге дайын түрде мына кісі одан бөлек анализге жолдамаларды беріп осы науқаста барлық анализдерге талдама жасап осы науқастың жағдайы жақсы өз деңгейінде жақсы алып қояды. Жанархан, енді сіздің осы айтқан дүниеңізді мен былайынан халыққа тапсырлеп берсем, иә Жақсылық Ақмырзаұлы айтты, медбикелер диагноз қоймайды, яғни тексеріп болғаннан кейін сен мынадай ауруың бар мынадай демейді. Бұның бір нәрсе. Сіздің айтқаныңыз бойынша бір қорытынды шығатын болсақ, иә, медбикелерге қосымша жүктемелер артылады. Оның негізгі дәрігердің уақытын емдеуге алу үшін жаңа қосалқы шаруаларды атқармау үшін, дұрыс қой. Енді осыдан кейін тағы бір сұрақ туындайды. Медбикелердің, ортамызда медбике тұр ғой, қанағат хан, сіздерде жалпы жұмыстың жүктемесі қалай? Мына шаруа ертеңгі күні сіздерге қосалқы бір мойындарыңызға жүк болып білінбей ма? Негізі медбикелердің жұмысы өте көп. Ол приемда дәрігердің нұсқаулығы бойынша науқастарға жолдамалар береді, профилактикалық жұмыстар атқарады. Оның ішінде айта кететін болсақ, профилактикалық екпелерге балаларды шақырады, профилактикалық әңгімелер жүргізеді. Оған салауатты өмір салтына байланысты, дұрыс тамақтануға байланысты көптеген жұмыстар атқарады. Енді мына шаруалар сіздерге келе жатыр ма? Иә.
Бірнәсені сіз нетпеңіз, шатыстырмаңыз. Заң айтып кетті ғой. Медбекелер екі топқа бөлінеді. Біреу жоғары білімі бар. Бакалавр деген ол жоғары білімді. Мінекі жоғары білімді медсестраларға, медбекелерге артатын қосымша жүк. Ол тек қана жүк емес. Он қосымша білім алған адамдар. Солардың қызметі. Мына жай медбекелер. Олар өзінің жұмысын жасай береді. Оларға қатысы жоқ. Оларға қатысы жоқ. Осында басын ашып алыңыз. Мен бірден ашып берейін. Өйткені факультет бар, бакалавриат деген. Медсестра, жоғары білімді медсестра. Түсіндіңіз бе? Енді оған жұмыс тауып беру керек қой. Не жасау керек. Соның барлығы да көрсетілген. Жаңа айтылып отыр. Осы топ осымен айналысады деп. Енді осы мамандарды дайындап жатқан Астана медициналық университетінің мергерлер ісі кафедрасының меңгерушінің міндетін атқарушы келіп тұр. Бақытжан хан, жалпы мамандарды дайындау, жаңа өзгерістерге бейімделу, айтылып отырған жүктемелерді орындауға сіздер қаншалықты мамандарыңыз дайындап жатырсыздар, қаншалықты сапалы болып? Жанар ханым айтып өткенде, прикладной бакалавриат және академиялық бакалавриат бар деп екіге бөлді. Именно академиялық бакалавриатты оны жоғарғы оқу орындары дайындайды. Бізде Астана медицина университеті 2007 жылдан бастап академиялық бакалавриат түлектерін шығарып жатыр. Қазіргі таңда уже 1000-нан астам мамандар даярланып, бітірушілер жұмыс орындарында жүр. Қазіргі таңда университет 3 білім деңгейі бойынша жұмыс атқарады. Ол бізде академиялық бакалавриат, магистратура және докторантура мергер ісі бойынша. Академиялық бакалавриатқа тоқтала өтетін болсам, академиялық бакалавриаттың білім беру деңгейі өзі бізде үшке бөлінген. Біріншісі 4 жылдық білім беру деңгейі. Бұл жерде көбінесе мектептен кейінгі ұбт тапсырған түлектер, талапкерлер түсе алады бұл оқуға. Келесі қысқартылған формалар бар. Бұл бізде 2 жыл 6 ай және де 10 айлық қысқартылған формаларында колледж бітірген медициналық, не болмаса жоғарғы медициналық колледж бітірген түлектер осы оқуға түсе алады. Бақытжан хан, сіздің сөзіңіз аузыңызды, сізден кешірім сұраймын. Бізге медбике хабарласып жатыр дейді қазір. Ол кісінің қандай сауалы бар екен тыңдап алайық, одан кейін ойымызды жалғастырамыз. Кеш жарық эфирде, сіз амансыз ба? Алло, саламатсыздар ма? Тыңдап отырмыз сізді. Мен Атырау облысынан хабарласып тұрмын. Орта буын мерекесімін. Мен ана ханымның сұрағын түсінбедім. Қашаннан бастап мысалға ол қолға алынды біз деген больничныйды ұзарту, анализді салу. Бізге ондай, қалай айтсам болады, ондай досы берілген жоқ қой. Қашаннан бастап ол досы беріледі бізге сонда. Телефон тұрасын қоймаңыз, Жанар ханым. Бұл сұрақ маған. Бұл қазіргі нормативті құқықтық актілерге енгізіліп жатқан өзгерістер. Шілде я тамыз айында бұл бұйрықтың бекітілген бекітілгеннен бастап осы барлығы рұқсат етіледі. Тағы бір асын сұзуымыз керек, Жасыл Ақ Мырзалы айтты. Барлық медбике емес. Сіздің біліміңіз. Екі медбике. Мен тағы да айтып кететін нәрсе. Мен басында да айтып кеттім оны. Медбикен өзі екке бөлінеді. Жоғары жана кенетілген тәжірбелік бар мейірбекелер. Бакалавриат, академиялық қолдан бар. Жоғары білімі бар деген сөз. Дәрежесі бар. Сол азаматтар айналысады? Айналысады, иә. Қазіргі таңда айтып кететін нәрселер, мысалы, мейірбекелер бұл дәрігердің ассистенті болады. Бұл алғашқы байланыс адамы. Біз мейірбекелердің дәрежесін көтеріп жатырмыз. Яғни мейірбекелер өздері, қазір барлық мейірбекелер біледі, ол рецептураны, барлық нәрсені жазу үшін дәрігердің ЭЦП-сін күтіп отырады. Сосын халық емханаларда бәрі күтіп отқаны дәрігерді. Біз қазір жоғары білімі бар дәрігерлер осы барлық жаңа мен айтып кеткен нәрселерді жасап дайындап отырады. Енді жаңағы ойымызды жалғай түссек. Дәл осындай талаптар орындай алатын мамандардың жылына қаншасы оқу бітіріп жатыр, диплом алып, қаншалықты іске кірісіп жатыр? Негізі бітірген бүкіл біздің университеттің түлектері 100% олар жұмысқа орналасады. Тек қана Астана қаласы емес, бүкіл Қазақстан бойынша емханаларға және де ауруханаларда жұмыс жасап жатыр қазіргі таңда. Жылына қанша бітіреді сіздер? Жылына шамамен айтқанда 5200 адамдар қазір біздің кенетілген тәжірибесі бар медбикелер жұмыс жасап жатыр. 5000-нан астам. Түсінікті, жақсы. Енді ойымызды ары қарай жалғастыра отырып, бір деректі экранға беріңіздерші. Қазақстандағы медициналық маман тапшылығы төңірегінде бар ма?
Бұл 23 жылғы дерек, ресми жарияланған, оны сіздерге де көрсетейік. Және де былай дейді, дәрігерлердің саны 4500 жетіспейтін, орта медицина қызметкерлерінің саны 4200 дейді. Жақсылық Мырзалы, өзіңізден сұрайықшы. Біз маман шығарып жатырмыз дейміз жылда, орын толтырады дейміз, буын алмасу жүріп жатыр дейміз, бірақ қандай уақытта біз мамандарды жеткілікті деңгейге жете аламыз? Жоқ әлде жеткілікті деңгейге жетуге қандай да бір кедергілер бар болып тұр ма? Мына мамандардың қызметкерлерін орнын басу үшін. Енді мен айтайын, мына біз реформа деп асыра сілтеп жіберген секілдіміз. Оны мойындауымыз керек. Бұрын мысалы 7 жыл бітіріп интернатура бітіргеннен кейін ол дәрігер болып қызмет атқара алатынды. Әр салада хирургия болсын, мысалы терапия болсын, ал егер де ары қарай өзінің білімін жетілдірдім десе, клиникалық жаңағы клиническая ординатура дейді сондайлар болған. Мысалы кардиохирургия болсын, басқа нейрохирургия болсын. Қазір басқаша, қазір 7 жыл бітіреді, содан кейін тағы да 3 жыл кем дегенде оқу керек адамды емдеу үшін. Ал 7 жыл не үшін оқыды? Сіз тыңдап алыңыз. Ал енді сауал тұрады. 7 жылдан кейін ол ары қарай оқу үшін, ары қарай адамды емдеу үшін резидентураға барлығы да түсу керек. Мен жалпы медицина факультетін алам. Бұтыр осы жерде сөйлегенде Минздравтың жаңағы осы юридический отдел дейміз ғой. 7000-дай түлек бітіреді екен. Резидентураға 2500 жаңағы грант бөлінген. Демек 4500 далада қалды деген сөз. Түсіндіңіз бе? Мынау жаңағы проблеманы шешу үшін Минфин қаражатты бөлу керек меніңше. Мысалы 7000 түлек бітіре ме? 7000-ға сол жаңағы грантын бөлу керек. Толқан маман. Бірақ ондай жағдай болмай тұр қазір. Білмеймін неге екенін. Қаражат жоқ па? Жақында осы проблеманы коллегияда қаралды. Қазір жаңа келген министр, командасы бір шешім қабылдады. Қазір бәрін анықтап алу керек. Содан кейін мынау бізде ақылы ақысыз бар ғой. Со ақылы оқитын балалардың санын азайту. Түсіндіңіз бе? Өйткені олар далада қалайын деп тұр. Ол бірінші, екінші олардың қаражаты ары қарай оқуға болмайын деп тұр. Жаңағы қазір бүгінгі таңда әр облыстың әкімдері қаражат бөліп жатыр түлектерін оқыту үшін. Мінекі солар ақылы болып саналады деген сондай шешім қабылданды. Мен ойлаймын, ол дұрыс деп. Өйткені бірдемені жоспарлағанда толық қаражаты болу керек. Ал мынау енді қараңыз, қаншама қаражат 4500 түлек далада қалды деген ол болмайтын нәрсе. Далада қалмайды ғой, бірақ олар жаңағы немен айналысады сонда? Олар жаңағы теоретический медицина, лаборатория бар, медицинская статистика бар, содан кейін жаңағы главврачтың көмекшісі болады деген секілді. Сондай жаңағы адам емдемейтін жаңағы салалар бар ғой медицинада. Сонымен айналысады. Жұрт осыны көріп отыр ғой, Жақсылық Мырзалы. Одан кейін көкейінде сұрақ туындайды. 7 жылда сіз сияқты мысалға мамандар, академиктер шықты. Сонда қазір егер де 10 жылға ақшамыз жетпейтін болса, сол 7 жылдың ішінде сонда біз сондай маманды дайындай алмаймыз деп. Мен айтып отырмын, біз асыра сілтеп жібердік деп. Оны мойындауымыз керек. Біз енді мына шетелге жаңағы соның оқуын, соның дәрісін қабылдап жібердік. Бірақ қабылдағанда, реформаны жасағанда қаражат болу керек. Қаражатын санамай сілтеп жібергеннен кейін осындай нәрсе туындап отыр деп ойлаймын мен. Түсінікті. Енді екінші жаңа айтып өттік, дәрігерлер 4500, орта медицина қызметкерлері шамамен 4200 дейді. Енді мына бастама сізден сұрағым келіп отыр. Жанар хан, жаңа бос вакансиялардың орнын толтыруға қосымша бар болып тұрған қызметтің орнына, осы мамандардың баруына қаншалық септігін тигізеді? Өйткені біз айтып отырмыз, екінің бірі медбике осы шаруалармен сіз айтып отырған айналыса алмайды деп. Жоқ, бұл ең алдымен біздің медбикелердің өздері екіге бөлінеді. Жаңа біз бағана өзіміз бір талқылаған кезде
участкедегі аймақтық медбекелер бар ғой. Қазіргі аймақтық терапевтің өзінде 3 медбеке бар. Бір аймақтың өзінде 3 медбеке бар. Біреуі патронажға барады, біреуі қабылдайды, екіншісі барлық ақпараттарды жүргізеді. Жалпы 3 бір жаңағы участке 3 медсестра бару керек медбекелер. Ал жоғары кеңейтілген тәжірибесі бар медбекелер бұлар барлық жаңағы науқастарды қабылдап, дәрігерге дайындап, дәрігер өзіне қатысты жаңағы бүкіл дайын науқастарды ғана өзіне барлық анализдері бар, шағымдары көп, анализдеріндегі жаңа патологиялық өзгерістерді бар науқастарды жаңа қабылдап, өзінің жаңағы қол жетілімділігін арттырады. Енді оқуға байланысты демекші, бұл барлық қазіргі таңда медициналық ұйымдарда бұл сұрақ қойылып отыр. Бұлар қазір медициналық ұйымдардың бас дәрігерлері өздері оқытып, жаңағы вуздарға жолдап отырады. Қосымша шаруалар айтып отырсыз ғой енді. Мен барынша бұл нәрсе неге қарапайым тілде айтып отырғаным көрермен де көріп отыр. Одан кейін медбикелер де көріп жатыр. Ертеңгі күні жаңағыдай одан бөлек институттан жаңағы мектептен мектепті ұбыт жаңа айтты ғой ентіні тапсырып олар өздері де әрі қарай мысалы әр адамның өзінің таланты болады. Біреу дәрігерлікке барады, біреу медбикелікке барады, иә, біреу қарапайым фельдшерлікке барады, акушерлікке барады. Яғни медбикелікке баратын, мысалы, вуздарға мен академиялық бакалавриатты жаңа дәрежесін алғым келеді деген жаңа жас түлектер болады. Осыған байланысты бұл жаңа келіп жатқан реформа емес, бұл 2018 жылдан бері жүргізіліп жатыр. Жалпы жаңағы медицина қызметкерлер номенклатура лауазымына жаңағы тәжірибелік кеңейтілген тәжірибелік медбике деген лауазымның өзі енгізілді. Жанар ханым, қараңыз, енді бұл кезең-кезеңмен енгізіле ме? Жоқ әлде жаңағы шешім қабылдағаннан кейін жаппай республика бойынша іске асатын шаруа ма? Бұл жаппай республика бойынша болады. Ал бізде академиялық білімі бар медбикелер жете ме мәселе? Егерде жаппай іске асыратын болса. Қазіргі таңда жаппай болғанда сіз қайттан екі түсініктемені шатастырып отырсыз. Қарапай медучилищені бітірген медбикелер де болады. Кеңейтілген тәжірибесі бар да медбикелер болады. Енді академиялық білімі бар медбикелерге қосымша жүктеме беріп осы шаруалармен айналысуға құқы береміз деп отырмыз ғой. Құқымыз береміз, иә. Оны дұрыс түсініп алдық біз. Енді сіздер мен сізден сұрап отырған бұл жаппай ене ме? Республика бойынша әзірге біз пилот деңгейде барып сосын енгіземіз ба дейміз. Сіз айтасыз, республика деңгейде жаппай енгізеді. Мен сізден сұрап отырмын енді. Дәл осындай құзырға қол жететіндей медбикелердің саны бар ма республика бойынша, жоқ па? Осыны танықтап алуымыз керек қой. Мұны енгізбес бұрын. Әлде қате болса мені түзеңіздер. Саны бар 5200 адамдар айтты ғой. Ертең құжат қабылданады. Құжат қабылданады деген бұл жолдама берілді деген сөз. Енді қазір мысалы, бәлкім барлық поликлиникаларда жаба алмайтын шығар. Менің ойымша. Бұл кезең-кезеңмен болатын шығар деп ойлаймын. Мысалы, жылда шығып жатыр ғой түлектер. Онымен жаңағы жоғарғы білімі бар медбекелерді тоқтатып қойып отқан ештеңе жоқ. Ал жаңағы жолдама, жаңағы құжат, енді нормативті құжат деп отырмыз ғой. Бұл бітіріп атырған түлектерге мотивация болады деген сөз. Жұмыс орны бар деген сөз. Жұмыс орны бар. Мінекей, ол жаңа ертең құжат қабылданды, бүкіл Қазақстан жабады деген жоқ. Ондай бола алмайды. Ондай атық бәлкім даз бізде жетпейді де шығар. Бірақ кезең-кезеңмен бұл қойылып отырған жол дұрыс деп санаймын мен. Осымен ары қарай дамыта берсек, біз ең басты мәселе халықтың көңілінен шығуымыз керек. Поликлиникаға келді ма жаңағы емханаға? Ол көңілі толық болып шығу керек өз жерден. Келді, қабылдады, содан кейін дәрігерге барды, емін жазып берді, емделіп атырым деген. Бізге сол керек. Ал олай болатын болса, онда мінекей дұрыс қадамды, дұрыс қабылдап, кішкене төзуге де керек болады шығар. Сол айтайын деген. Енді жақында денсаулық сақтау министрі Ақмарал Әлназарова
бір пікір айтқан еді мама тапшылығына қатысты. Беріп қойыңыздаршы бар болса. Тыңдайық. Мен дәл қазір маман тапшылығы мәселесін қалай шешетінімізді дөп басып айта алмаймын. Жасыратыны жоқ. Дәрігерлер егде тартып мәселе күрделеніп барады. Дегенмен университеттерде қанша студент оқып жатқанын да есепке алып отырмыз. Мемлекеттік мекемелерде кадрлар тұрақтау үшін ол жұмыс тартымды болуы керек. Я бұл жерде әрі қарай ой жалғай түсетін болсақ, мемлекеттік мекемелерде мамандар көптеп жұмыс істеу үшін жалақы мәселесі де өзекті деген еді. Тағы бір деректі беріңіздер, осы жерде медицина қызметкерлерін қолдауға қатысты жақында президент қол қойды. Сол графикантты бір шолып шығайық, қандай дүниелер енгізу төңірегінде бастама көтерілді. Медицина қызметкерлерін қолдауға бағытталған түзетулер біз бір қатарын алдық. Балабақшаға кезекте басымдық беріледі, яғни баласы болса. Кәсіби қызметіне заңсыз араласудан және кедергі келтіруден қорғалады. Әскери қызметке шақыру кейінге қалдырылады. Медицина қызметкерлері толтыруға міндетті құжаттар тіземесі бекітіледі, яғни бюрократиядан азайтамыз дейміз қағазбастылықтан. Сондай-ақ аса тапшы мамандар ауылға барса, қомақты бір реттік төлем беріледі дейді. Қазір шамамен бұл 8,5 миллион теңге шамасында. Енді тағы да ортақ сұрақ ретінде қойын. Бұл бастамалар қаншалықты медицина мамандарының жұмысын жеңілдете түседі? Бұл жеңілдеткені бір. Екінші мысалы мына проблеманы шешеді. Өзіңіз зіп беріп отырсыз ғой. Қандай жағдайда, қай жерде деген секілді. Бұның ең маңыздысы осы, ең төмендегіні қараңыз. Бұл жаңағы ауылда медицина саласында дәрігерлер тапшы. Егер де жас дәрігер осы ауылға барып қызмет жасаймын десе, бірден 8,5 миллион теңге қаражат бөлінеді деген сөз. Ал енді бұл шамамен қазір жылма-жыл бұл көбеюі мүмкін. Бұл жерден де, иә. Бұл құжаттың ең маңыздысы осы. Біз ауылдағы біздің азаматтарға дәрігерлермен қамтамасыз етеміз деп. Бүгін ғана естідіңіз өзіңіз. 40 миллиард теңге үкімет бөлініп отыр. Ол бірнеше ауылда жаңағы районлық больницаны қайтадан жаңғырту, бір жерде қайтадан салу. Екінші жерде мысалы қазір екі ауданға бір үлкен больница салу деген сияқты. Мінекей осы мамандар болса, ана жерде проблема шешіледі деген сөз. Түсіндіңіз бе? Сондықтан мен ойлаймын. Бұл енді қабылданған өте керемет құжат. Оның ары қарай дамытуын, ары қарай және оны іске асыру әрине ол тек қана министрліктің қолында емес, жергілікті жаңағы әкімдердің қолында. Олар жаңа келген адамдарды қарсы алып, үйін беріп, жағдайын жасау керек. Сонда ғана мынау проблема шешіледі деп ойлаймын. Жақсы, жақсылық Ақмарұлы, рахмет. Енді құрметті спикерлер, сіздерге де уақыт тауып келгендеріңізге алғыс білдіремін. Уақыт өте жылдам өте шықты. Жарты сағаттың өзі аздық еткені бұл тақырыптың өте өзекті екенін көрсетіп беріп отыр. Жаңа сіз айтқандай, ендігі мәселе бұл бөлінген қаражатты дұрыс ұйымдастырып, халықтың игілігіне жұмсау. Енді біз бүгінгі талқымызда отандық медицинадағы жүйелі мәселелердің бір парасына ғана тоқталып отырмыз. Тырнақ астынан кіріздеу емес, бірақ кем кетікті көрмеу бұл жалпы жан ашымағанның белгісі деп білеміз. Себебі Қазақстандағы медицина біздікі, ертең бас ауырып балтыр сыздағанда баратын өзіміздің халық, яғни өзіміз. Сондықтан саладағы түйткілдер болса, тағы да алдағы уақытта біз тақырып арнаймыз, көтереміз. Ең бастысы ауырмайық.